Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Кезекті fiqh дәрісіміз никах, китабун никах. Соның ішінде мәһір бөлімі. Өткен дәрісте тоқтаған жерден әрі қарай жалғастырып оқып кете береміз. وَصَحَّ ضَمَانُ وَلِيِّهَا مَهْرَهَا. Мәһірді қыздың вәлисінің өтеуі сахих, ағаттығы жоқ, яғни. وَلَوْ كَانَتْ صَغِيرَةً. Мейлі қыз, кішкентай қыз болса да. وَالْمُعَجَّلُ وَالْمُؤَجَّلُ. Өткен дәрісте мәһірдің бір түрі мәһір мисл жайында сөз еткен болатынбыз. Со мәһір мислден бөлік мәһір муаджал және мәһір муаджал болып бөлінеді екен. Мәһір неке қиылғаннан кейін көп кешіктірілмей тездетіп берілетін болып шешілсе, ол мәһірді мәһір муаджал дейді екенбіз. Яғни тездетіп берілетін мәһір деген мағынада. Ал енді екеуі келісіп, некеден кейін мәһір беруді болашаққа қалдырса, кейіннен берем деген сияқты, мұны мәһір муаджал дейді екен. Яғни уақыты созылған мәһір деген мағынада. Немесе кейінге қалдырылған мәһір. Вал муаджалу вал муаджалу. Мәһір муаджал мен муаджал ин буйина, егер анықталса, нақтыланса, яғни берілетін мәһір муаджал ма, әлде муаджал ма екендігі неке қию барысында, немесе одан неке қиып болғаннан кейін нақты шешілген болса, фазака, сол бойынша мәһір берілу керек. Ва илля, егер нақтыланбаған болса, фал мутаарафу, ондай жағдайда жергілікті әдет бойынша әрекет жасайды. Егер жергілікті әдет бойынша айтылған мәһірді жарымын кейін беру әдетке айналған болса, мысалы, онда соған орай амал етеді. Немесе ондай жағдайда кешіктірмей беру әдетке айналған болса, мысалы, неке қию барысында мен пәленше мәһірді берем деп айтып, оның қай уақытта беретіндігін айтпаса, онда муаджал ретінде кешіктірмей беру керек болады. Ва қабла ахзил муаджали. Мәһірдің тездетіп берілетінін алмайынша, ва қабла ахзил муаджали. Мысалы, мәһірді кешіктірмей некеден кейін беретініне келіскен болса, онысы мәһір муаджал болып саналады дедік. Қыз енді сол мәһір тезірек берілетін мәһірді алмайынша, лаха ман'уху минал вати. Қыз жігітін өзіне жақындатпауына, уассафари биха, және басқа жаққа көшіп кетуден бас тартуына құқылы екен. Мысалы, 100 мың теңге мәһір берем деп келіскен болса, соның 50 мың қазір, ал 50 мыңын кейін, пәлен уақыттан кейін беремін деп келіссе, мысалы, неке қию барысында. Енді қыз қазір беремін деген сол 100 мың, 50 мыңды алмайынша, некелескен жігітін өзіне жақындатпауға, және оның пәлен жерге барайық, немесе пәлен жерге барып тұрайық деген ұсынысына көнбеуіне құқылы екен. Қашан? Егер де мәһрул муаджалын бермеген болса жігіт. Уалау ба'да ват'ин биридаха. Қыз ондай құқыққа ризалықпен қатынасқа түскеннен кейін де ие. Биля суқутин нафақати. Нәпақа алу тоқтатылмастан. Яғни бұндай жағдайда нәпақа алу тоқтатылмайды. Қыз тездетіп беруге келіскен мәһірді алмайынша ерін өзіне жақындатпауына және онымен бір жаққа барудан бас тартуына құқылы дедік. Бұған қарамастан жігіт ол қызды, яғни әйелін, некелескен әйелін нәпақамен қамтамасыз етуін тоқтатпау керек екен. Уассафару уал хуружу лил хаджати. Сондай-ақ ондай жағдайда қажет болып жатса, уассафару сапарлап, уал хуружу ерінің рұқсатынсыз, лил хаджати қажет болып жатса, бір жаққа биля изнихи ерінің рұқсатынсыз бір жаққа шығуына да құқылы екен қыз. Айтылған мәһір муаджалды бермейінше қыз жаңағыдай қажет болып жатса, ерінің рұқсатынсыз ата-анасының үйіне, немесе туған туысқандарының үйіне қонаққа барып келуіне құқылы екен, үйден шығып деген сияқты. Неде вау ман'ухуға атып болып жатыр. Бұл айтылғандар мәһір муаджалға қатысты, яғни тездетіп берілу керек мәһірді кешіктірген жағдайға қатысты. Ал мәһір муаджалға келіскен болса, яғни кейін берілетін мәһірге келіскен болса, онда әйелі еріне бағыну керек. Ва ба'да ахзихи. Ал мәһір муаджалды алғаннан кейін, ахзихи да хи замирі мәһір муаджалға кетіп жатыр.
Ve ba'da akhzihi mehr muajjalda kız algandan keyin yenquluha yeri ayelin başka jakka köçüre alады. Ve qila dese de кейбір пәтуаларда la yusafiru biha yeri onu başka жаққа көшіре алмайды егер қыз қарсы болса делінген. Обихи юфта пәтуа осыған сай беріледі дейді ғұлама. Яғни кейбір ханафи ғалымдары мәһр муаджалды берсе де жігіт қызды тұратын жерінен басқа жаққа көшіруге болмайды деп тұжырымдаған. Себебі ол заман қарақшылық көбейіп, жол жүру қауіпсіздігі артып кеткен заман тұғын. Сол себептен жаңағыдай кейбір ғұламалар заманына қарай үйленгеннен кейін жігіт қызды басқа жаққа көшіре алмайды деп жаңағыдай пәтуа берген екен. Ал енді тыныш заманда болса, әрине өзінің тұратын жеріне немесе басқа жаққа әйелін апаруына, басқа жаққа көшіруіне құқылы. Әйелі де жігіттің тұрамыз деген жеріне барып тұруы тиіс. Хукму хадиятил хитбати, хитба жасалған қызға берілген хадияның үкімі дейді. Ин бааса илейха, жігіт қызға бір зат жіберсе, фақалат, сол берген затын қыз хуа хадиятун, жігіттің бұл берген нәрсесі сыйлық еді деп айтса, вақала, бірақ жігіт мәхрун, жоқ, ол бергенім мәһір еді деп айтса, фалқаулу лаху, ондай жағдайда жігіттің сөзі қабыл етіледі. Осылай дау шықса, мысалы, жігіт оны мәһір ретінде бергеніне ант ішеді, жігіт ант етіп, ол мәһір еді десе, жігіттің сөзі негізге алынады екен. Илля фима хуиа лил акли, тек ішіп жеуге арналғандар болса, ол басқа. Оларды жігіт мәһір еді десе де сөзі қабыл етілмейді. Мысалы, нан, піскен ет, сүт, жеміс-жидектер, тағы басқа бұларды әдетте сыйлық ретінде жесін деп сыйлап жатады. Осылайша арнап жатады. Ал мәһір ретінде беру ықтималдығы әлсіз. Сол себептен егерде қыз жоқ ол берген наны немесе берген сүті деген сияқты жеміс-жидектері олар маған сыйлық еді деп айтып жатса, онда жігіт жоқ ол мәһір ретінде бердім олар десе, және дәлелі де болмаса, қыздың сөзі қабыл етіледі екен. Бүгінше дәрісімізді осы жерден аяқтаймыз. Келесі дәрісімізде қауышқанға дейін аман сау болып тұрыңыздар. Вальхамдулиллахи роббил алемин.